Хей, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Бүгін біздер дейтін Free Fire ойнап жатырмыз. Иә, Динара? Иә. Амандасып қой. Бәріне сәлем, қалайсыздар? Қандай режим ойнап жатырық жалпы? Бүгін біз «Ранг отряда» деген режимде ойнайын деп жатырмыз. Базар Өте жоқ. Қызық, өзім ойнаймын үйде. Қазір айырамыз онда. Кеттік ал, достар, контент көрсетеміз қазір. Бах, бух, бах, айырамыз бәрін. Қайда? Любовь тыны. Аха, мен ойнап жатырмын компьютермен, ал Динара болса телефонмен ойнап жатыр. Динара қайда? Динара міне тұр ғой. Ойбай. Не деген скин мынау, а? Базар жоқ. Кеттік ал, көрейік, достар. Осы жолы ұта аламыз ба, әлде ұтыламыз ба? Қазір анықтайтын боламыз. Аха, қарсыластарымыз қайда? Қарсылас, о, қарсылас көріп тұрмын. Ой, чо, чо, басына тигізейін деген болмай қалды. Чо, бір рет тиді. Екі рет тиді. Не, анау артқа қарай жыртып қашып бара жатыр, мен түсінбедім. Кеттік, Динараларға барайық, әйтпесе қазір біз өліп қаламыз. Ойбай, қуып қалды, қуып қалды. Басқа қарай жүгіріп кетті ғой, басқа жаққа қарай. Қашамыз. Қазір, достар, бастарынан ататын боламыз бәрін. Наса, на, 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 на. А, жабылып кетті, ёкалымыны. Жарайды, пистолетный раундта ұту өте қиын, сондықтан осылайынан өліп қалдым. Кәні, қазір өлтіре сал, мә, қырып жатыр ғой ана жақта барлығын. Қарсыластар қатты ойнайды. Өте мықты қарсыластар, мә. Және де, достар, өңшең подписчиктермен ойнап жатырмыз. Екі подписчикті шақырып алдық. Енді Динара жалғыз өзі қалыпты. Ұта ма, ұтпай ма, оны қазір анықтаймыз. Ұтылатын сияқты ғой. Айырып жібермедің ба? Хедшот. Double kill. Move kill. Е, ма, хищниктер ұтып жатыр дейсің ғой. Енді біз хищникпіз ба? АН-94 қой, железно. Любой бір автомат болса болды, маған басынан тоқ деп атамыз қазір бәрінің. Че там? Динара, қалай? Қарсыластар. Осал емес екен деп қояды. Осал деп ойладың ба? Free Fire'да осал адамдар жоқ. Бұл жақта осалдар тек қана боттар. Ал кеттік ал, достар, жүгіріп барамыз былай қарай. Қол ұстап алу керек қой, былайынан қолмен жүгіру керек, сол кезде қаттырақ жүгіресің да, е. Е, жүз ей, е, мынау жүзе алмай қалды ғой. Кеттік, сразу автоматымызды ұстап алайық. Жүгіріп келе жатыр мына жақта уже. Өлгенім өлген. Атып жатыр. Көмектесіңдер, қашамыз. Оу! Ойбай! Айырды. Е, қатты ойнайды мыналар, е, кәдімгідей ойнап қояды екен. Базар жоқ, достар, әзірге ұтылып жатыр. Мә, дүң дүң. Подписчиктер базар жоқ ойнап қояды. Иә, подписчигіміз өліп қалды мақтаған. Бекер мақтадық, мақтасаң өліп қалады екен. Ха, Динара жалғыз өзі қалды. Не, мына қатты ойнайды. Страшно ойнайды, страшно. Походу, біздің арамызда рангы көп біреу бар. Подписчиктердің арасында ше. Страшно рангы көп. Е, маған нормальный қару жарақ болса болды, маған броня болса, содан кейін жерде не бар? Ой, АН 94. Ой, стена болса, вообще қатып кететін еді. Дым қолданбасам да алып алатын. Зато бар ғой стена деп жүресің да, айтып тастайсың бәрін. Кеттік ал. Мынау қандай жер мынау? А, мынау анау Калахаридің жері емес па, иә? Аха. Кеттік, екінші этажға шығып аламыз да. Екінші этажда не бар? Біздер дейтін пах пух деп атысуға барамыз ғой сразу. Мына жерден қазір адамдарды көреміз да, дүш дүш дүш. Мына жақта адам көріп тұрмын, мынаның ішінде адам бар. Е, қаш, ей. Мына подписчиктер ұрып жатыр. Подписчиктер атысып жатқан жоқ, мені ұрып жатыр ғой дико. Е, мә, че, че? Оларға не керек вообще? Мә, хедшот қойшың. Арттан! Ой, әкең. Өлтір ал ананы. Көрейік, подписчик. Ой, тормоз, подписчиктерді қаяқтан тауып алғанбыз, Динара? Аттан келгенші. Жоқ, сен подписчиктерді бір адам өлтірген жоқ әлі. Ей, мен күнде ойнаймын бір подписчик. Күшті ойнай алмай жатыр ғой. Жер болып жатыр қой. Видеоны өшіре саламын. Өшірмейміз, до конца саламыз, ұтылсақ та, ұтсақ та. Самое главное, мен не алып алдым? Грибы и стена алып алдым. Болды ғой, басқа не керек? Бұдан асқан бақыт жоқ қой, айтшы. Стенадан асқан бақыт жоқ қой. Кеттік, оттяжка деген білесің бе? Басына атуды. Кеше үйреніп алғанмын, мен қазір көрсетемін саған оттяжка жасауды. Е, анау шөп болып кетті мынау. Да, анау гүл, анау читер бар екен арамызда, прикинь. Хе-хе. Кеттік, фу, секіреміз, фу, секіреміз. Паркур. Где люди? Люди тут нету. Люди екінші этажында жүр, иә? Воу, воу, воу. Қаяқтан атып жатыр? Білмеймін қай жақтан атып отқан, бірақ ойбай, мен біреудің үстіне шығып кеткенсің ғой. Мә саған, арттан айналып келе жатыр ғой. Ой, подписчиктер, базар жоқ, молодец, еркек подписчиктер. Стена қолданып жатыр ғой ана жақта. Е, вообще қарсыластар страшный, базар жоқ, ойнап қояды екен. Айырылып жатырық қой кәдімгідей. Бір адам өлтірген жоқпын мен әлі. Мен біреусін өлтірдім. Мен де примерно біреу өлтірдім, хедшот жіберіп. О, мына жақта жүр дейсің ғой уже. Е, базар жоқ, е, страшно ойнайды, әңгіме жоқ. Көмектеседі қазір саған, баратыр. Сені өлтіруге баратыр ғой қайдағы. А, өлтіріп өлтіріп көмектесіп жіберді. Қазір мен де тұрғызып жатырмын мына жақта біреуді. Ой, отыра салып едім, тоқтай салды ғой тұрғызып жатқаным. Базар жоқ, біреу жүгіріп келе жатыр, біреу жүгіріп келе жатыр. Өлтірдік, е бой, ұттық қой, прикинь. Базар жоқ, е. Е, бізге ұтылуға шанс жоқ екен, білесің ба? Екі адам өлтіріп тастадым ба? Ұтылуға шанс жоқ, если че, между прочим. Стенаны толтырып аламыз. Нормальный автомат бар, иә, қолданбаймыз, бірақ толтырып аламыз. Кеттік, иә, дух қой. Мен қолдандым бір рет, қазір қолданамын осы видеода обязательно. Қолданбасам, стенаны болмай кетті ғой әйтпесе. Бомба вообще қолданған жоқсың ба? Үстіне шығып аламыз ғой әшейін, үстіне ғой әшейін, по фасту үстіне шығып аламыз, үстінен атамыз бәрін. Қазір үстінде атысу керек қой. Опа, мына жаққа қарай шығып кету керек қой вообще. Қазір біреу шықпаса, осы жақтан өлеміз де қаламыз. Ей, жөндеп жүгірші, басқа жаққа жүгіріп. Ойбай, ойбай, стена ғой, так, стена, конечно, конечно. Адам көріп тұрмын, ана жерде адам тұр. Қазір басынан, ой, әкең, кетіп қалды ғой ол адам. Құлап қалды ма, не қылды? Қай жақта? Үстінде ма, астында ма? Үстінде. Қазір барамыз үстіне, қорықпа, өлтіреміз. Өлді анау байқұс. Өлтір, құлаттым. Ой, мынау стена қойып болғанын айтамын да. Хөбі, до конца добивать етеміз, әйтпесе келеді де тұрғызып алады, иә, Дико? О, мына жерден паркур болғым келіп тұр. Паркур болайын ба? Бір ақ адам қалды ғой сол. Ол адам қайда? Ол адам базасында ма, әлде бір жерде жүгіріп жүр ма? Үстінде жүре берейік, үстінен атамыз бәрін. Паркур! Уа, у, ема, қарасай, че за экстремал, Дико? Тұрысымды қарасай. Білмеймін, ол қай жақта екенін. Победа болды, ешкім өлтірген жоқ оны. Е, базар жоқ, давай, Дико, берілме, берілме, самый главный берілме. Стена толтырып аламыз, мынаны жеп аламыз, грибы екеу, үшеу, все. Вообще стильный болып жүрмін ғой. Менің джинсымды көрдің ба, астына киіп жүрген шалбарымды? Маулен стайл ма? Ал кеттік. Ну, сен жақсы көретін жерің ба, Дико? Но нет, не особо. Не жерге келеміз де, кетіп отырып аламыз, біреу басымыздан снайпермен атады, сөйтіп өлеміз. Ана жақта біреу жүгіріп кетті. Жүгіреміз, ей, жүгір. Ойбай, орнында тұра қалған несі? Ой, былайынан барамыз, мына жерде тұрамыз. О, ана вообще құлап кетті біреу жерге қарай. А, жерге түсуге бола ма? А, анау келе жатыр ғой, қашып бара жатыр. Әкең сайтан алғыр, қайда қашып кетті? Ойбай ау, жіберіңдер мені, өлейін деп жатырмын. Қайда, қайда? Әйтеуір қырылыс болып отыр, бірақ еш жақтан адам көріп тұрған жоқпын, соны білемін. Артында, а, өлейін деп қалдым ғой мен. Керісінше, мешать еттім ба? Ананы сен өлтірдің ба? Ой, ой, ойбай, ойбай, гранатамен атып жатыр. Стена қоясың. Мен ба? Мен ғой оны қойып жатқан, білесің ба? О, көрдіңіздер ма, достар, стена қойып жатыр. Мен вообще отморозкпын ғой, зато емделіп аламыз өйстіп. Ана жақта біреу тұр, көріп тұрмын. Хоба, на, на, көрдің, көрдің, екі хед нерге тұрдым да, көріп тұрмын деп өйттім да, паркур деп шығып алдым да, стенаға баң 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 деп. Е, мен қатты ойнаймын, қарсыласпаңдар менімен. Стенаны толтырып аламыз, самое главное. Стена деген жақсы зат екен, Дико, қолдан. Менде броня жоқ, шлем новый ала салайық. Все, болды. Е, камбэк болып жатыр, достар, камбэк, жақсы ойын болып жатыр. Ұтылып барады, ұтып па? Иә, кә, енді ұтылып қалмасақ болды. Ұтылсақ, ұят болайын деп тұр ғой, ё-моё. Иә, тактично ойнау керек, асықпай, бастарынан атып өлтіріп, бәрін қырып жойып. Олар арттан айналып келуі мүмкін. Алок деген персонаж бізге де алып алу керек еді. О, о, өлтірдім, өлтірдім. Ана жақта тағы да досы кетіп бара жатыр, кіріп кетті. Арттан айналып келуі мүмкін, абайла. First blood. Арттан айналатындарды абайлау керек. До конца добивать етеміз. Келдім арттан. Өлтір, өлтір. Та артынан айналып барамыз, қорықпа. Давай, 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 ти, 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 ти. Қашып кетті, сайтан алғыр. Анау баң баң жүр нерде? Өлтірдім. Kill. Ана біреу қайда? А, бояқ уже? Айырып тастадық па не сонда? Базар жоқ, достар, оттық, ебой! Қанша адам өлтірдік, көрейік. Бронзадан ауысып кеттім мен, прикинь, серебро 1, сенікі қанша? Золото. Вообще, ғой. Төрт. Вообще, а так, 6 килл, достар. Подписчиктерден қатты ойнайды екен мен. Ебой. Базар жоқ, достар. Осымен біздің видеомыз соңына жақындап келе жатыр. Давайте, пока-пока.